Привет, пока де мамаңа. Пока. Кет. А, жаңа ойнайтын жерге барғанда только атқа ойын мінеді. Сөйтеді де, только машиналармен ойнайды. Қалай, жақсы ойнадың ба бүгін? Жыладың ба, не? Мынау ұрды ма сені? Қайтып, ойбай деп отырды. Ой, басынан жедің ба? Әне, әне, ұстамай шаба беретін бұл. Қолмен жүр десем. Тез енді. Ана қара, тұрып шабайын деп тұр. Әне, әне. Ана қатты аунап кетеді. Қатты шап, қатты шап. Ойбай, ойбай, әне, қолын ұстамай. Ұстамай шабады. Қолмен ұстамай. Әне, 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 тұрып кетеді, көрдің ба? Атты. Әне, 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 әне. Апасы жете алмай тұр, апасы жете алмай тұр, апасы жете алмай тұр. Өле, ой, ой, ой. Қолын жіберіп алады екен. Міне, Шап енді, бол, тез. шабады. Шап. Міне, апасы екеуі қыз қууға қатысады. Ойбай. О! Ә, ол мына түсесің ба? А, қатты шап, қатты шап. Ол қатты шап. Ол! Ол қатты шап. Атқа қарай аударылайын деп жатыр ғой. Иә. Ойбай, ойбай, ойбай. Бұл телефонға түсіріп жатқан біледі бұл да. Е, әне, әне. Қолын жібер, қолын жібер. Қолын жібер. Тұра алмайды, тұра алмайды. Қолын ұстасай, ұстасай, бір қолын ұстасай, бір қолын. Ана ұстайтын жері темірі. Просто ана ұстайтын жері сәл кішкентай болып тұр. Дәу болса, мына қатты шауып артқа қалай құлайсың. А? Шап. Болды, отырып шаба берші. Болды, молодец. Әне, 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 тұрып кетіп барады шабадан. Аттың жан, аттың жанына шөп.